Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Әзірет Сұлтан мешіті ұсынады. Жұма күнгі уағыз. Алхамдулиллахи раббил аламин, уассалату уассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Робби ишрах ли садри ва йассир ли амри ва ахлул уқдата мин лисани яфқаху қаули. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Құрметті мұсылман бауырлар, қадірлі жамағат, бүгінгі жұма күні қасиетті Шағбан айы құтты мұбарак болсын. Алла Тағала бізді Шағбан айын бізге берекелі етіп, қасиетті Рамазан айына төрт көзіміз түгел аман есен жетуді нәсіп етсін. İnşallah мына келе жатқан қасиетті Рамазан айы 12 айдың султаны баршамызға құтты мұбарак болсын. Елімізге, халқымызға, мұсылман әлеміне жақсылықтарға толы болсын. Бүгінгі иншалла сіздермен бөліскелі отырған тақырыбымыз осы қасиетті Рамазан айына арналады. Қасиетті Рамазан айы кірмес бұрын айлардың қасиеттілерінің бірі бұл Ережеп айы білесіздер. Одан кейінгі қазіргі тұрған айымыз Шағбан айы. Бұл осы қасиетті Рамазан айына дайындық айы десек те болады бұл айларды. Өйткені осы айларда нәпіл оразалар ұстау, көбірек құлшылыққа мән беру, ауыз бекітіп сауапқа кенелу сияқты Рамазан айына бір баспалдақ дайындық сияқты іспеттес болады. Мынау қасиетті Рамазан айы Құда қаласа келіп қалды. Иншалла Алла жаса 6 маусым алғашқы ауыз бекіту күні оразаның Рамазан айының бірінші күні 5 маусымда Құда қаласа құптан намазында осында таравих намазын бастаймыз. Биыл Құда қаласа таравих намазы жылдағыдай хатыммен қарилардың бізге таравих намазын оқытуымен басталады. 30 күнде иншалла 29 күнде тамамдалады. Биыл білесіздер 29 күн ораза айы Рамазан айы 29 күнге ұласады. Құран кәрімде Алла Тағала Бақара сүресінде мұсылмандарға былай деп бұйырады. Әстағизу биллах. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. رمضان أي صندي بر أي ول أي ول أي دا أدم بالاسنا تورا جولد جنية бұрыш жолды, ақ пен қараны ажырататын Құран түсірілді. Фәмін шәхиде мин күмі шәхра фәлиесум. Кімде кім Рамазан айын көрсе, немесе Рамазанға аман есен жетсе, ораза ұстасын деген. Құран кәрімде Алла Тағала Бақара сүресінің 185 аятында. Осы аяттан сәл жоғарыда 183 аятында Алла Тағала және былай деп бұйырған. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумуссияму кама кутиба алаллазина мин қабликум лааллакум таттақун. Садақаллаху лазим. Ей иман келтіргендер, сендердің алдындағыларға, сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей ораза ұстау сендерге де парыз етілді. Мүмкін осылай тақуалыққа еріп, тақуалыққа бас ұрып, жаманшылықтардан құтылатын шығарсыңдар дейді. Сонда Алла Тағала нені айтып отыр? Яғни осы айда жаманшылықтан құтылып, тақуалыққа бүрінеді екенбіз. Сендер мүмкін осы айда тақуалыққа бүрініп, жаманшылықтан құтылуларың үміт етіледі. Сендерден алдындағыларға парыз етілгендей, сендерге де ораза парыз етілді дейді. Бұдан нені көреміз?
bizim aldığımızdaki peygamberlerin ümmetine de oruza ıstav farz etilgen eken. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinde de oruza turalı köp degen hadisler var. Oruza turalı, Ramazan ayı turalı köp degen Peygamberimizin hadis-i şerifleri var. Soların bir neşevine toxtalıp ötsek. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men sama Ramadana imanan ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zambi. Hazreti Abu Hurayra radiyallahu anhu'dan rivayet edilgen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem lay degen. Kim degim? Savabın bir Allah'dan kütüp, niyeti bir Allah'ın niyetinde bolıp, oraza ustasa, onun ötken, jene ketken künaları keşirledi dey. Bol İmam Bukhari, İmam Müslim'nin oraza baptarı hadisine geled. Sahih hadislerinin biri. Daha bir hadisinde, Kullu al amal ibni Adem lehu illa siyam. فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ Adam balasının bağırlık rasağın is amaldarı özü için. Tek orazanın jönü bölük dey. Bunu, yani bunu kutsu hadis dey. Peygamberimizin ağzından aytılıp jatkan men, manası Allah'a tən. Allah Teala adam balasının bağırlık rasağın is amaldarı özü için. Bırak orazanın jönü bölek. Orazadan başka. Fa innehu li ve ana ajzi bihi. Oraza men üçin ustaladı. Onun savabın jaqsılığında özüm beremin. Galımlar osı oraza men üçin ustaladı. Jaqsılığın savabın özüm berem degendegi manasını bulay deydi. Mısalı barlı kulşuluklar namaz, qarjılık, mısalı zekat, ya? Bunun barlığı adamga körünetin samaldan. Qarjılıqqa barsak, qalqımız qajeke dey. Qarjı dey. O, qarjı geldi dey. Qarjıqa orın berindir degen sözler var ya, osılay. Yani qalqımız qarjılıqqa barğan adamga kürmet körsetted. Bu adam balasının jüreginde bir osı unap qalı mümkün, osı bir Riya bol qalı mümkün. Osu söz unap, özünde özgelerden bir baskaşa körüp qalı mümkün. Adamın içindegi niyeti. Özünde özgelerden baskaşa sanap, özünde joğarı ustap qalı mümkün. Kulşulukta da. Yani bu amalda riya arlasıp, riya degen Allah üçün emes, adamlar pende üçün jasalgan is amal. Biz savabımızdan ayrılıp qalımız mümkün. Solay go? Namazda osulay. Namaz okup jürüm. Cuma'a bara jatırım, Cuma'dan gele jatırımın. Bes vaxt namaz okuyum degensez, o Allah razı olsun maşallah. Keremet deyip adamlar tağdanıp, maqtanıp jatsa, özümüzün namaz okuğanımızga bir bälsinip, işte bir, özümüzge degen süyüspenşilik bolıp, ol söz bizge unawı mümkün. Yani sol adamların sözünen kalmayın deyip, Osu namazımızı arkadaşlar jalgastıra berimiz. Yani Allah'a degen bul kulşuluğa riya, adamlarga degen körsetu, Allah rızalı üçin emes, adamlarga degen körsetu osunday jaman niyet payda bolup qalmı mümkün. Sonda namazımız, kulşuluğumuz bosqa çıkıp ketu mümkün. Savab emes, onun oruna künä alıp qalmız mümkün. Barlı kulşuluk osunday eken. A bırak oraza deyip. Orazanı kulum menin rızalığı üçin ustaydı dey. Tek kana menin rızalığım üçin. Jene onun savabın özüm berem dey. Sol üçin mına kasiyetti Ramazanda oruza ustaw menin rızalığım üçin gana ustaydı. Onun savabın men berem degi mağınası bulay dey. Biz oraza ustasak işinge körünbeytin kılşılık bol. Men oraza ustadım dep, karnımda tamakka toydırıp, eldin aldında orazamın ağız bektim dep, aldap jüre berim mümkün. Solay ma? Bırak dini dürüst Müslüman, bulay istemeytin belgili. Sol üçin nağız Allah rızalığı üçin ustanatın,
kulçuluk, nak kulçuluk bol kasiyette Ramazan'da ağız büyüktü beke. Allah rızalık için ustanatın, jasalatın kulçuluk bol ağız büyüktü. Öйткені bunu adamlarga körsetü üçin istey almaysın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha bir hadislerinde innema yuvaffasa biruna ecrohum bi gayri hisab. Asiyamu cennetun yestecinnu bihal abdu minen nar. Asiyamu cennetun yestecinnu bihal abdu minen nar. Oraza kalkan degen Peygamberimiz. Ораза қалқан пенде ораза ұстау арқылы өзін дозақтан аулақ қылады дейді. Бізді ораза дозақ отынан ұзақта алыстатады екен. Ораза негізі үлкен құлшылық айы. Ораза ол сабыр айы, мейірімділік айы, қайырымдылық айы, қамқорлық айы. Ораза өз-өзімізге есеп беру айы. Ораза бұл бауырмашылдықтың айы. Ораза бұл құлшылық айы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде әрбір мысалы Құранның әрпіне 10 сауап жазылады дейді. Бисмиллахи рахмани рахим деген сөзде аятта 18 әріп бар. Әр қайсына 10 сауаптан 180 сауап. Бірақ ораза айында, Рамазан айында Алла Тағала 700 есеге дейін сауап жазады. Сонда әрбір оқыған Құраныңызға, әрпіңізге, әрбір сүреңізге есебіне бара беріңіз. Есебіне жете алмаймыз. Алла Тағала қаншама мыңдаған, миллиондаған сауап жазады. Және жоғарыда айттық, бұның сауабын өзім берем деу арқылы Алла Тағала есепсіз қисапсыз сауап жазу мүмкін. Ол үшін бірақ біздің ниетіміз дұрыс болу керек. Ниетіміз бір Алланың ризалығы үшін болу керек. Рамазан айында кейбір кісілер, әсіресе әйел адамдар, осы Рамазан айын пайдаланып, жұбайымда ораза ұстайды, бала шағамда ораза ұстайды. Мен де осы айды пайдаланайын, бірақ азу үшін, денемді ретке келтіру үшін ораза ұстайын, артық салмақ жинап жатса. Осылай ораза ұстайтындар болады. Ниет дұрыс болу керек. Бір Алланың ризалығы үшін жоғарыда хадисте айтты. Мен сауама Рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин дамби. Кімде кім Рамазан айында сауабын бір Алладан күтіп ораза ұстаса деді. Өткен кеткен күнәлер кешіріледі. Сауап жазылады. Сол үшін Алланың тек қана бір Алланың ризалығы үшін ораза ұстауымыз керек. Әрине ораза ұстаған айда біз артық салмақ тастауымыз мүмкін. Ол басқа мәселе. Біз оның нәтижесіне қарамаймыз. Біз материалдық, физикалық тұрғыда денеміздің әдеміленуін күтпейміз. Бір Алланың ризалығы үшін ғана ораза ұстауымыз керек. Мұны осыны ескеруіміз керек, құрметті жамағат. Менің көршім, досым, құдам, басшым, ағайын туысқаным ораза ұстап жатыр, мен де солардан қалмайын. Ұят болады, ауызашарға шақырады. Ертең ораза ұстамадым десем, ұят болады деген ниет болмау керек адам баласында. Адам баласында тек қана бір Алланың ризалығы үшін. Бір Алла Тағала парыз етті, қасиетті Рамазан айы келді. Алланың азабынан қорқып, сауабынан үміт етіп, жәннатты үміт етіп ораза ұстауымыз керек. Міне осы нәрсені ескеруіміз керек. Кейбір жағдайда пенделер үшін де болып қалатқан жағдайларды көріп жүрміз. Құрметті жамағат, ораза нәпсіні, Рамазан айы нәпсіні тәрбиелеу айы. Ораза айы нәпсіні тәрбиелеу айы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде-кім ауыз бекітіп, бірақ та біреумен ерегісуін қоймаса, біреуді ғайбаттаса, жаман сөз айтса, біреумен ұрысса, оның таңертеңнен кешке дейін аш жүргені ғана қалады дейді. Сауаптан құр қалады деген ғой. Сосын ораза деген тек қана физикалық тұрғыда,
ішуден, жеуден тыйылу емес. Тек қана қарым-қатынастан, ол сөздің ұят жоқ. Жұбайымен төсек қатынасынан ғана тыйылу емес. Ораза тілді ғайбаттан, өсектен, көзді харамнан, құлақты өсек ғайбат бізге қажет емес сөздерден, қолды харамнан, аяқты бүкіл денені харам нәрселерден тыю. İmam Mücahid деген үлкен ғұлама кісі айтқан екен. Екі нәрсе оразаны бұзады. Рухани тұрғыдан, яғни бұл физикалық шариғаттағы тұрғыдан емес, яғни сауабын оның алып кетеді, жоқ қылады деген мағынада. Шариғаттағы тұрғыдағы ораза ауызды бекіту, ішуден жеуден тыйылу. Үйленген азаматтар, азаматшалар не дейді? Төсек қатынасынан тыйылу шариғаттағысы. Бұл бірақ біз айтып жатқанымыз оның сауабы, рухани тұрғыдағы ораза. Сол имам Мужахид айтады, рухани тұрғыдағы екі нәрсе оразаны бұзады. Біріншісі ғайбат, екіншісі өтірік айту дейді. Біріншісі ғайбат, екіншісі өтірік айту. Яғни ораза айында өтірік айтудан, тілді ғайбаттан, өсек аяғынан, көзді харамнан, құлақты бізге қажет емес нәрселерден естуден тыю керек. Ертеректе ғұламалар үлкен Алланың дос әуле құлдары біреу туралы жаман ой ойласа, Алла мені кешірсін, оразам бұзылды дейді екен. Яғни рухани тұрғыда. Сол үшін ораза айы тек қана ішіп жеуден тыйылу емес, ораза айы бізге нәпсіні тәрбиелеу айы. Ол мүмкіндік айы. Оразада Рамазан айында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде шайтандар шынжырланады. Алланың нұры төгіледі, шайтандар шынжырланады дейді. Ораза айы, Рамазан айы деген Алланың нұрын төгіп тұрған ай. Баршамыз құлшылыққа беріліп, нәпсіні тізгіндеп, рухани кемелденетін ай. Ораза айы есеп беру айы. Бір жылдық есеп беруіміз керек. Әрқайсымыз жұмыста есеп береміз жылдық. Бірақ дәл сол сияқты рухани тұрғыдан өз-өзімізге есеп беретін ай. Өткен жылы Алла ризалық үшін не істедім? Нені Алланың ризалығы үшін істедім, нені нәпсім үшін? Кімді ренжіттім? Құлшылығым қаншалықты? Алла ризалығы үшін қаншалықты қайырымдылық, садақа жасадым? Кімге көмектестім? Кімді кешірдім? Деген сияқты біз өзімізге рухани тұрғыдан иманымызды тұрғысынан, имани тұрғысынан есеп беретін ай. Әрине ораза ол сабыр айы. Сабыр келтіретін, сабырлыққа шақыратын ай, өзімізді сабыр етуге міндеттейтін. Оразаның өзі тұту, ол сабырлықты қажет етеді. Яғни ішіп жеуден тыйылу. Қалтамызда қаражатымыз болса, үйімізде дастарханда ас болса, сол жайнап тұрған ас дастарханға қолымызды апармай, дастарханның басына отырмай, адам баласын өзін тежейтін, сабырлыққа шақыратын, сабыр ететін ай. Ләззаттан Алланың ризалығы үшін бас тартатындай. Ашуландырса, жұмыс бойынша кейбір келеңсіз нәрселерге ашуланбай, ашуымызды басып, өзімізді сабырға шақыратындай. Міне сауап осылай алына. Ораза айы әрине ол Құран ай. Оны айтпасақ болмайды. Айтпай кетпеске болмаз. Рамазан ол Құран айы. Құран кәрімде Алла Тағала Қадыр сүресінде Құран Қадыр түнінде түсірілді дейді. Құран Қадыр түнінде түсірілді. Құран Қадыр түнінде түсіріле басталған ай. Рамазан айында Құран түсе бастаған ай. Сол үшін бұл Құран айы. Өзімізді көбірек Құран оқуға көңіл бөліміз керек. Көптеген әлеуметтік желілер ғаламторда отырудан бас тартып, телеарналардан, газет, журнал бізге қажет емес нәрселерден оқудан бас тартып, өзімізді Құранға, құлшылыққа ден қоятын, мән беретін ай. Өйткені әртүрлі ғаламтор желілері бізді әртүрлі ойларға жетелейді. Көзімізді, ойымызды
bir жерге тыныктырып Аллага, Алланы ойлауга, динди иманымызды ойлауга, кулчулукту ойлауга бизди алдайтын, бизди өзүнө тартатын нерселер бул телеарна менен галамтор желилер. Сол үчүн ораза айында осунун барлыгын азайтып, өзүбүздү Куран окууга көбүрөөк мән берүүбүз керек. Бул айда Куранын ар бир арпине 700-ден канчама кисапсыз савап жазылатын ай. Ар бир арпине 700 эсе савап жазылатын ай. Көбүрөөк өзүбүздү Куранга мән берейик. Куранды арабчадан окууга, окуп үйрөнүүгө мән берейик. Ону окуп үйрөнө алмасак, окуй алмасак да Куранын казакча маанасына, уагыздар тыңдауга немесе мешиттердеги уагыздарды тыңдауга мән берейик. Өзүбүздү кулчулукка арнайык. Әрине Куран Рамазан айы кулчулук айы. Рамазан айында 20 ракат таравих намазын окуймуз. Ону хаты менен окуганда 1,5-2 саат өзүбүздү бастан аяк кулчулукка беребиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям табир хадисинде мындай деп келген мәтин. Мен қома Рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занби. Рамазан айында ким намаз окуса дейт. Мен қома деген сөзді осы ғалымдар таравих намазын айтылған дейді. Кім Рамазан айында таравих намазын сауабын бір Алладан күтіп оқыса, оның өткен кеткен күнәлер кешіріледі деген. Міне таравих намазында қадір қасиеті сауап осыншалықты. Рамазан айында көбірек құлшылыққа, намаз оқуға, Құран оқуға, Алла туралы ой жүгіртуге, тафаккур дейміз, нәпсін тәрбиелеуге, көзді, тілімізді, құлағымызды, ғайбат, өсек, аян, харам нәрселерден тыйып, Алланың кәләмін естуге, Құран естуге, оқуға ден қоятынай. Міне сонда ғана біз Рамазаны, оразаны өз деңгейінде Алла ризалығы үшін пайдалы өткіземіз. Мына ораза айына Рамазанға жеткен де бар, жетпеген де бар. Қаншама бауырларымыз, ата-ана, ағайын, туған туысқандарымыз өткен жылы бұл дүниемен қоштасып, Аллаға қауышты. Бізге Алла Тағала сондай мүмкіншілік беріп отыр, және мына ораза айына жеткізіп отыр. Бұған шүкір етуіміз керек. Рамазан әрине шүкіршілік ай. Шүкіршілік деген әрине тек қана әлхамдулилла. Аллаға шүкір деген жеткіліксіз. Біз құлшылықпен шүкіршілік етуіміз керек. Біз қайырымдылықпен, мейірімділікпен, садақа жасаумен шүкіршілік етуіміз керек. Әрине Рамазан айы бұл қайырымдылық жасау айы. 700 еседен басталатын сауап ай. Сол үшін мынау Рамазан айында ауызашарлар беріп, ауызашар, садақа беріп, жоқ жітікке, жетім жесірге көмектесетін ай, бір бірімізге қарайласайтын ай, бір бірімізге көмегімізді тигізетін ай. Әрбір мешіттерде, әрбір асханаларда, мейрамханаларда, қалада әрқайсымыз осы бір кісідей осы ауызашар беруге атсалсақ болады. Әрбір асханада, мешіттерде көптеген осы Рамазан айына қатысты ауызашарлар ұйымдастырылып жатыр. Мұны соларға атсалысып, осы сауаптан құр қалмайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде кім ауыз бекіткен кісіге ауыз аштырса, сол кісінің сауабындай сауап алады. Және ауыз бекіткен кісінің сауабынан да ештеңе кемімейді дейді. Мына шіліңгір шілдеге қатарымнан құда қалса 3-ші жыл сәйкес келіп жатыр. Шіліңгір шілдеде ораза бекітейін деп жатырмыз. Ораза ұстайын деп жатырмыз, ауыз бекітейін деп жатырмыз. Қаншама әртүрлі қызметте жұмыста істейтін бауырларымыз бар. Қара жұмыста істейтін бауырларымыз бар. Мұны солар бір Алланың ризалығы үшін деп ауыз бекітеді, сабыр етеді. Қаншама сауапқа кенеледі. Міне соның сауабын өзіміз ауыз бекітіп, бекіте отырып, сол кісінің де сауабын алуға мүмкіншілік бар. Ол Алла ризалығы үшін сол кісіге ауыз аштыру, ауызашар беру.
қаншалықты сауап көшеде жатыр десек болар. Қаншалықты сауап көшеде жатыр. Бұны соның барлығын теріп алуымыз керек. Қаншама адамға ауыз аштырсақ, соншама адамның сауабын аламыз. Сабыр етет. Өзін халал нәрселерден тыйып, ауыр жұмыстардың астында жұмыс істеп жүрген бауырларымыздың сауабы қаншалықты дейміз? Алла біледі. Бұны солардың сауабын алуға атсалысатын қайырымдылық айы бұл Рамазан айы. Рамазан айы бұл әрине бауырмашылдықтың айы. Бір-бірімізге зиярат жасап, бір-бірімізге көмектесіп, ауызашарларға шақырып, достығымызды нығайтатын ай, бірлігімізді нығайтатын ай. Иннамал муминуна ихва дейді. Барлық мұсылмандар шынында да бір-біріне бауыр дейді. Сол бауырмашылығымызды арттыратын ай бұл Рамазан айы. Ал Рамазан айы бауырмашылығымызды арттыратын ай. Ал бірлік ол біздің берекемізді арттыратын нәрсе. Бірлік бар жерде береке, тірлік бар деп бабаларымыз мұны сол үшін айтқан. Рамазан айында қасиеттілігі сондай, бұл айда қадір түні бар. Кішкене осы қадір түніне тоқталып кетуіміз керек. Рамазан айында мың айдан да қайырлы қадір түні бар. Айлардың султаны Рамазан, күндердің султаны жұма, түндердің султаны ол қадір түні. Несімен қадірлі қадір түні? Құран кәрімде Алла Тағала қадір түнін мың айдан қайырлы деп бізге белгілеген. Бұл аят не үшін қалай түсті? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір күні сахабаларға ертеректе өмір сүрген үмбеттердің біреуі өзінің 83 жылын Алла ризалық үшін, Алланың жолына, Алланың ризалығына арнаған екен. Ертеректе адамдар ұзақ өмір сүретін болған. Мысалы, Нұх пайғамбардың өзі 950 жыл өмір сүрген, Құран кәрімінде келтірілген. Барған сайын адамдардың өмірі қысқарып жатыр, иә? Және ертеректе адамдар алпауыт болған, денелері де өте үлкен. Сонда ол пәленбай жыл өмір сүрсе, пәленбай 100 жыл, мүмкін мыңдаған жыл, соның 83 жылын тек қана Алла ризалығы үшін арнаған дейді. Сонда сахабалар армандапты. Әттең ай, 80-ге келген де бар, келмеген де бар. Бұл пайғамбарымыздың үмметінің бір ұзақ өмір сүру жылы ғой. Оның қаншасы ұйқымен, қаншамасы тамақпен, қаншамасы ағайын туған туысқан зиярат етумен, бала тәрбиесімен, жұмыспен өтеді. Оның қаншамасы сонда азғантай бөлшегі ғана құлшылыққа арналады. Біздің ондай ұзақ өміріміз жоқ қой. 83 жылымызды құлшылыққа арнайтын деп армандаған кезде Алла Тағала Қадір сүресіндегі осы аятты түсірген екен. Лейлатул қадри хайрум мин алфи шахр. Қадір түні мың айдан да қайырлы. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның үмбеті, біздер мен сіздер Қадір түнін құлшылықпен, Алланы зікірмен, тәубемен, Алланы ойлаумен, Құран оқумен, уағыз тыңдаумен, нәпсіні тәрбиелеумен, дұға тілекпен өткізетін болсақ, Алла Тағала мың айдан да қайырлы ғып, біздің дұға тілектеріміз қабыл етіп, мың айдан да қайырлы сауаптар, жақсылықтар жазады екен бізге. Сол 83 жыл өмірін Алла жолына арнаған адамның сауабынан да артық сауап біз бір ғана қадір түнінде алу мүмкіншілігіміз бар. Ол осы Рамазан айында қадір түнінде. Әрине қадір түнін ғана құлшылықпен өткізіп, нәпсімізді тиіп, өзге күндерде баз баяғы бұрынғыдай неге салынуға әрине болмайды. Дәл осы сияқты қасиетті Рамазан айын құлшылықпен өткізіп, ауыз бекітіп, тілімізді, көзімізді, құлағымызды харамдардан тыйып, қайырымдылық жасап, осы айда соны істеп, басқа айда бұрынғы жасап атқан күнәларымызға бос жүруге, уақытты бос өткізуге қайтуға әрине және болмайды. Дәл осы ай сияқты басқа айларда да осыған ұқсас амалдар жасауымыз керек. Рамазан айының ерекшелігі сонда, осы айдағыдай нәпсімізді қалай тәрбиелесек,
өзге айларға да осының әсері болады. Қалған 11 айды осылай өткізуге атсалысымыз керек, тырысып талпынуымыз керек құрметті жамағат. Міне қасиетті Рамазан ораза айының қадір қасиетін айта берсек, таусылмайды, сөзімізде уақытымызда жетпейді. Дегенмен иншалла осы қасиетті Рамазан айында әрбір тарауих намазында имамдарымыз сіздерге оқылып жатқан сол күнгі сүренің тәпсірін, қасиетті Рамазан айы туралы, дініміз туралы мәліметті, мағлұмды, мәнді, мағыналы уағыздар айтатын болады иншалла. Сіздерді сол қадір түн тарауих намаздарында иншалла, қадір түнде ауызашарларда күтеміз. Ауызашарларда да уағыздар айтылатын болады. Мешітімізде иншалла 29 күн бойы 500 кісіге Алла ризалық үшін осы өзіміздің жамағатымыздың, еліміздің, халқымыздың қамқорлығымен, демеушілігімен иншалла мешітіміздің ұйымдастыруымен әрбір мешітте қасиетті Рамазан айында 29 күн ауызашарлар беріледі. Алла тағала Шағбан айын берекелі қылып, бізді Рамазан айына төрт көзіміз түгел аман есен жетуімізді нәсіп етсін. Амин.